Game Challenge. Hello достар. Hello достар. Біздің каналға қош келдіңіздер. Біздің кезекті ойын басталды. Yeah. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Солай ма? Yeah. Чинга? Yeah. Потому что папа завали, вот он стоит сзади. Алдыңғы ойынымызда көргендей, біз келесі ойынды ойнап жатырмыз. Енді екеуінде финал, екеуінде финал бүгінгі ойында. Екеуі жарысатын болады. Ойынымыздың аты байқа, су болып қалма. Иә, солай ма? Мұнда екеуінде мұздай судан бар, мына жерде 4 жіптен бар. 4 жіп ұстап тұр. Соны кезек-кезек кеседі екеуі. И су болып қалмау керек. Бізбен бірге болыңыздар. Кім жеңіске жетеді деген көреміз. Подписка кнопка басыңыздар. Все, басталды. О, я его так делаю. Это у тебя не получится, не получится, не получится. Все так нельзя делать. Это нельзя! Вот так вот нельзя! Да, біреу басталды, давай, давай, давай. Біреуін кесіп жатыр, қазір су ағуы мүмкін. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Абухан, аккуратно там. Екі, үш жіп қалды. Енді сен. Айбарханның кезегі, Айбарханның кезегі. Екі жіп қалды, екі жіп қалды. Сен шомылайын деп атсың. Қызарып кетті, жеңілейін деп отыр. Жеңілейін деп отыр. Кішкентай қалды. Давай, давай, давай. Аз қалды, аз қалды. Вот так почти стало. Ал енді кеседі, кеседі, кеседі. Айбархандікін кесейін деп жатыр. Жоқ, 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 арасынан тарт. Арасынан кесейін деп тұр. Біреуін кесті, 3-те 2 болып тұр жіптері. Қазір көреміз, кім жеңеді екен. Ал. Сейчас вот так станет, вот так станет, вот так вот. Давай, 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 давай. Чинга. Бархан, Бархан, давай, давай, давай. Кезек келді. Бір жіп кескенге мәз. Мына жігітті аз қалды, аз қалды. Мына жігітті аз қалды, что-то түспей жатыр, қолы жүрмей жатыр. Мына жігіт келмеді. Келмеді, келмеді. Кәні, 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 кәні. Это я тебе завалю. Аз қалды, аз қалды, аз қалды. Ей! Соңғысы қалды, соңғысы, соңғысы. Все, теперь ты. Все. Там можно? Екі попытка тастауға рұқсат берді. Көреміз қазір. Дұрыстап таста. Так нельзя, Шалхан. У тебя не получится никогда в жизни. Получится, вот. Тогда хватит уже говорить так, так нечестно. Я, я, я. Аз қалды, е? Аз қалды, аз қалды. Соңғы попыткасы. Айбарханның соңғы попыткасы қалды. Жеңуге жақын тұр. Жеңуге жақын тұр. Мына жігіт. Екеуі ойнап отыр, қызықты ойындар, өздеріне ұнап отыр ойындар. Қараңыздаршы. Өте керемет ойын екен. Ал енді кеседі. Енді кеседі, кеседі, кеседі. Мына жерді қараңдаршы. Давай, кес. Кеседі, мына жерді кеседі. Мына жерді кеседі. Два остался. Теперь я. Но стека жылайды. Теперь ты. Қызық қалды. Кім жарады екен, кімнің шары жарылады екен бірінші. Қараңыздаршы, достар, кімнің шары жарылады екен бірінші. Айбарханда 2 жіп қалды мына жерде. Қараңыздаршы. 2 жіп қалды. Чингада 1 жіп қалды. Көреміз, көреміз қазір кімнің шары жарылады екен. Қазір қызық болайын деп жатыр. Ой, это же подарок. Ну не получилось, не знаю. Вот так надо. Финал, финал, қазір финал болады. Қазір мына жерді кесейін деп жатыр. Чинга кесіп жатыр, Чинга. Чинга кесіп жатыр, біреуін кес. Бір жіп. Бір жіп қалды, бір жіп қалды. Ал енді финал, 1-1. Финал. Кімнің шары жарылады екен? Дұрыстап таста, дұрыстап. Финал. Серьезно тастап жатыр. Қазір байқаусыздан қазір. Давай, енді жар. Енді жар. Енді жар. Так нечестно. Так нечестно. Міне, міне, міне. Да так нечестно. Жылап жатыр. Так нечестно. Сейчас, подожди. Убью. Жар. Я боюсь. Жарсайшы. Жылап жатыр. Қатты тұр. Қатты тұр. Ұстады ма? Мына қырсыққаннан оныкін жарайын деп жатыр, қараңыздаршы. Жерге түсті, ана үстіне түспей қалды. Да блин, түспей қалды ма? Я победил. Ал достар, сіздерге ойынымыз ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Каналымызға тіркелуді тоже ұмытпаңыздар. Сонымен кім жеңіске жетті? Мен. Айбархан жеңіп тұрған еді, Шыңғысхан жеңіп кетті, соңғы финалды Шыңғысхан алды. Жоқ, сөйтті да? Это нечестно, потому что мен көп рет істегенмін ғой, все равно я же выиграл. Содан кейін бұның шары бірінші жарылды. Шыңғысхан жеңіске жетті. Жоқ, нечестно. Сөйтті бұл қырсық, мен де жарамын деп, бұның да шарысын бұл да жарды. Бірақ мына жер үстіне арқа жағына төгілді. Қараңыздаршы, су мына жағын бір арқасы. Ал келесі ойынды жіберіп алмау үшін подписка кнопкасын басып қойыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Сау болыңыздар. Бай. Лайк басыңыз. Комментарий жазыңыз.